Ақмола облысында құрғақшылық салдарынан мал азығын дайындау мұңға айналды. Сол себепті ауыл тұрғындарының дені қорадағы малын сатуға мәжбүр. Қазірдің өзінде далада малға жайылым жер тапшы. Жауын-шашын болмағасын шөптің бәрі сарғайып қурап кеткен. Ал жем-шөптің бағасын күн санап шарықтап барады деп налып отыр ауыл тұрғындары. Тақырыпты әріптесім Абзалы Азаматұлы толықтырады. Қала іргесіндегі ортақ ауылының тұрғындарының көбі мал мен жан бағып отыр. Сондықтан ауыл халқы қысқа ерте қамданады. Бірақ биыл құрғақшылықтың салдарынан жергілікті халық мал азығын дайындай алмай әлек. Ауыл маңындағы шөптің бәрі күйіп кетіпті. Енді бастап шауып жатырмыз. Шапқанда іштеме жоқ жер, бәрі тықыр. Сонда да ішті бірдеме жиып аламыз, бір тықырлап қырып жатырмыз. Маңдаған шөп жоқ. Енді кім біледі қанша шөп жинайтығымызды. Бір 15 терешкі шөп жию керек аз болса. Bu yerge qisirte tüsed. Özge awıldardagı jağdayda osı tektes şöp bolmagasın halıq qolındagı maldarın satuğası qal şöptin bağası kün sanap qımbattap baradı deydi tırğındar. Bir teleşke şöbün 80 000 sorap tır. Qazır şawıp makelinetken. Bir rulon şöbün 18 000 deydi. Mağan bir yengeminde 6-7 teleşke şöp kerek. Onun jemi kerek. Jemi bärin sanagan milyondan artıq ketet şağar aqşa. Eki sıyırım satayın dep otırım men. Biraq sıyır alıp qalam men. Ne isteyim onu? Qazır şawıp oturğan sıyırım. Koylar dendin, bazmoluş bolsa satamız. Biyıl aymaqtağı şöptin şığımdılığı 2 esege az, al oblısqa 1 milyon 300 000 tonna mal azığın dayındau kerek. Biyıl jem şöp dağıldarının alqabı 20 000 hektarğa ulğaytıldı. Qazır şamamen 222 000 hektarı kuraydı. 260 000 tonna pişin deme egildi. Bugünde jumıs bastalıp ketti. Qazırgı uaqıtta 100 000 tonna mal azığı dayındaldı. Осылайша ауыл тұрғындары ауыл маңындағы бар шөпті жинап алудан басқа амалдары жоқ. Ал ендігі жауатын жауын шашын көктің көтерілуіне қатты әсер ете қоймасы анық. Сондықтан ауыл тұрғындары күзге қарай шөптің бағасы тағы бірнеше есеге қымбаттап кетеме деп қауіптенеді. Абзал Азаматұлы, Виктор Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24.